yaşasam, gönlümün sanası bekleyire şimdi aşıktığın yarası. Bekleyire şimdi aşıktığın yarası. Kazak'tın danası, jas ülken ağası, var demişsin deyme, adamın babası. Var demişsin deyme, adamın babası. Jırlayın, jırlayın, ağızıp kuzmayın. Ay tuğa gelgende, kalkama sözlayın. Ay tuğa gelgende, kalkama sözlayın. Yürüktün kuzgayın, edepten kuzmayın. Özünü bilmeyini, köp söyleyip sözmayın. Özünü bilmeyini, köp söyleyip sözmayın. Жалбарының құртша ғана бауырында ирелеңдеу болды білгенім. Расында да, ол емшіні өлтіруім керек еді. Ол дұрыс айтқан. Мен қорқақтарша сүйіппін. Бәле бал қызым, сен де солай сүйесің. Қорқақтығың соншалық, жоғалтқан асылыңды қайтаруға да батылың жетпейді. Өз тыныштығыңды ғана қорғап, байлығыңды тонағандарды жан шүбетуге де қорқасың. Құдай үшін доғар деймін саған. Қызым, сен Фархатты да сүймейсің. Оны да сен шырыннан кем сүйесің. Өзім айтшы, шырынға бар көркіңді бердің, ал Фархатқа не бердің? Фархатқа не беруім керек еді? Шырынның махаббатын ба жоғалды, оның басын ба? Шырынның басын деймісің? О, жоқ. Ондай қанды сыйды тартпасаң да болады. Басыға сөйлеп, мәкелек, анау, рәбәріне келгенше, бір 100 грамдан қарып. Деп одан бұл салғы емле, асеке, мәке. Е, шырағымы, ең төлемей тұрға тұршы. Бұл мұнда адамдар отыр бұл. Ой, бұлар әртістер ғой, бұлар. Ой, бұл әртісті деген қызы ғой. Шабыл жәме! Мәкелі, басеке, анам сөзіңіз бар ғой. Өй, бәрі тұра алды. Ой, пойыз тұра алды. Ой, айтын үшін. Ай, деген мен бар ғой. Маған бола жақты, осы маға өзің сияқты нелер керек. Өзіңіз. Бола жақты өзің сияқты жасшық деп керек маған. Асайым сөйш. Айтың үші менің бір жағым өз қошқарбай сияқты, білікті жас жігіттер жүрсе, бір жағымда өзіңіз сияқты мінеке, ақыл ой ағызда жүрсе, мен талай нәрсені тындырмаймын. Мәке, пожалуйста! Мәке!
Akıl gerek bozsa, kancı bozsa da sizi suya durdurur. Lan yok! Lan! Lan! Yalpın! Yalpın benim şoşmarım. Sen de ulan niye koy, gözü alın. Siz buraya gelin. Geçin. Ulan! Diyelim şoşmarım Kazakistan'da. Kayıp kendi kurgundur bunu. İnyar mı? Bak kayıp kendi kurgundur bunu. Böyle benim dostlarım, gözü gönlünde. Al hem de bunda program var. Hiç kimde yok. Yok. Gözü yok ulan. Gel başkarım demen oğan çağırmayın be. Oğan, oğan filosofyalı durumdan gelir. Nasıl dursa işte? Ha? Olsun ulan bizim başlıklar var bu. Evet. Filosofyadan tuk kavarı yok. Tosun bizim torlar türkörümüzü koyduk. Kardeşim, bana evet. Kaydıracağım. Bu şahı bu karşı bu ömürde gel, bu gözü. Geçin. Şahı bu, bu ömürde gel, bu malı bu koy. Koy, çok koy bu abi. Tiyatr direktöründe can yok. Ya. Çıkan söylep de sakalının gül halkası var, kadrimin altı. Evet. Kanından kosun şavansın sene. Benim sözüme kulak salsan sen. Lan. Diye sanın. Zor tabisten koyduk yatkan dizgi. Bunun üstüne buna kurnetti körülmen kavimde şan jürekten sıylaytınımızı tanıtıp onun üstüne bastır ölde er jas, er sudu, talant, aktrisamız atı şöyle kalay edin. Türktay. Türktay. Al endi, başı öldü. Türktay oynaydı. Al sen selimiz etken şaşırtta. Baktay ver, baktay ver. Toydan başa, toydan başın kaydeyin. Toy kırma yakışır bu mevku değil. Talanın bezme ben dayı şey. Bolaşakta. Arışası geçeyim. Tuğban yerim. Ulanımın Karasaz diye batalarını aldım. Tuğbancının 1931 kurdasının şemirdi. Şimdisin değil mi? Ya yerdik mi bu, yerdik mi? Geledeki tavırı mı? Partiyada var mısın? Yok mu? Bırak kamuoyu çık göz karasından karayın. Şifal değil mi? Çalma mı? Partilikten bakalım onu sanayım. Böyle mi kişi? Ortaşa mı? Alay gözüm çok arka balayım. Anlatılır. Kazakça? Kısılganda boruşça da neymiş şeyde kalma. Aylar giysin. Ulan, yengbekli kapşamdan tanı var. Okumakan diplomasi demesek bir başından varmamakta tanı var. Mündetli misin askerde? Mündetli mi misin alacak sevgi? Cavun gördüm oğlum kocanı diyemez sevgi. Sevgi salıp gördün mü? Olacağımdan teriş dedim diyemeyim memurdu. Oylu kırılıp ömürde boladı mı mülkedü? Ulu özgür gençisi koy yezdin arı yerinde. Şekerlerde oldun mu? Olgan yok. Ular bana kurban da çok bozuldular. Kalsam bozuldu, ölçem bozuldu, şahimden koşturma bozuldu. Mekin şahim. Mekin şahim. Mekin şahim şehir miyim? Cilde şu gün aklımda gelip kendimin. Havan, kagaz. Vakt mıydı kaçar? Ben bu ömürde. Sırla olsun kendimin. Niyazın ayıplı da karakı dayı.
Өрлігін болса да көлгірлігін жоғыз. Жалтарғаның жараспас. Өсеке тұқымына еткен еңбегін еш боп кетіп жүрмесін. Сонда не демексің? Жақсылықты көп жасай берме, қаныңа борыш бер боп қалады ол саған. Бүгін қалған дүниесінің сөйлеуі болар түбінде. Соны білмейді ғой деп дедің Әбілқайыр. Аласы бар адамның жоғы жақсы барынан. Барақ Сұлтан іш есеп кезіріктің әттің аңдығаның отпас. Ағайынмен аңдықпай алысқа қараған кезіңді көрсеңіз. Шарыстың баласы бір қолға берсін, тізгінді қақыратып қайтадан шайырсақ не болмақ? Шайыр ма? Тек шайтын қолды тар. Өсеке тұқымына осы билік орқы ма? Қандығына қосып сардар қылсаң, үшсізге шалдырмай кетер аяғын. Таптан күдер үздіріп жәдігінің әулетін ерттеп мініп алмасын. Таптанда өзің боларсын алды мені мөңсізден. Барақ Сұлтан жайым мәлім өзіңе. Біздігінім әлге тұтқа болар ол әз. Сол азамат табылса қоршылықты қорлықтыр жайым жоқ. Тапқаның Әбілқайыр ғой сондағы. Я! Әбілқайыр! Бәрімізден артық көрдім ақылын. Өздегені мансап емес басының. Өлінген жұртын бүтіндеп қабырғалы ел етіп, жат тұмсығы батпайтын қамал қылма қойы бар. Қамал соғып қаласап жер шықыған ел емес. Қонарымды сай білсін, көтерімді жел білсін деп, босып жүрген қарықты қайғандыққа байлайсын. Қазақ деген соққан ел, мұны қалай қарпайсың? Қазақ деген ағын су, мұны қалай бүгілсің? Ол жетпеске құлар тұрмай, қолыңа біткенің қарма. Сен алысқа қарап асқақтайсың, ал ебі барлар аяғының астындағын алып жатыр жым қырып. Осының ғой бездіретін бауырым. Жібекті түсе білмес жұңғылат. Сен біреу емесің, сен көптің, бірақ сенің осы пиғылың елімді бордай толтырған. Ауылыңды жау шапса бірге шап дегенді мақалды шығарғанды сендерсің. Бірге шау жұңғырмен қазақ деген еліңді қан талапайға салмақсың. Бүгін көрген қоқайма. Сұрғын бітер, жау кетер, ел де келер қалпына. Тек сонда сақалыңды сипап қап жүрме. Әбілқайырдың тілі тәтті, білі қатты. Жан едің ғой, шашылмайтын бекерге өтпес жерге сынақ ағып қайтесің. Әбілқайырға менің астымдағы тағымды бердің, өз қойныңдағы жарымды бердің, енді жанымды берген екенсің. Барасылпан! Арысың мен құсың едау Фатима, қазақтан ғондай қыз күнде тумайтын, 30 қатын алсаң да орны толмас боп айдын. А сен жақында келген болдың ғой? Система салды ма? Таға жасаламыз. Ұзақ шықпен. Ұзақ. Айлар ма, жылдар ма? Жылдар. Онда системаның 6-7-сін аласың. Ел ергісінде тоқтатар. Естер біреу табылмаған екен де. Арақты айтам, мағжат беттен кірме боп келіп өт, белбала болып алды, шаңырақ көтерді, тамыр жайды, төрімізге шықты, еттен өтіп сүйекке жетті. Енді сүйекке сіңіп барып, жілік майға дарыса құрылдық. Мұрзаларды қадырлайын десем. Осыңда анық мұрза елді жоқ.
Mal vergiş mırza itten gör. Biri bir paydana geldiremin dedi mırza bolum dedi. Akey biri o kötüne kurum güyüzde tuzga mal çıktıktan son, yiyiz çıkıp mırza bol, yeriksiz kim bolsa soğan taltayı diyemiz hocam. Bolus ben bir de hürmet değil de sen. Kudaydın özü verken bolusluk ben bir de bir de yok. Satıp algan canlı, basırıp algan bolusluk ben bir de yeşil kasiyedir. Maktan sıydayın desin. Yamançlıkka yedim bari maktan. Yaksılıkka maktası yedir yok. Yestiksin tavuk hürmetliyin desin. Ebliyet, yat, insafka yestiksi yedir yok. Kulluk, sunduk, aramdık, amalga yedim bari de yestik. Teatr әлеміне өзіндік жолымен, жөнімен,
Tabiri izlenislerimin engin ol, ötken kasırdan 60-şı yılların drama önerinin altın kasırına balakan Janet. Senden koy verdi. Atalgan önerde öz koldarmen kiletken Kurmanbek Jandarbeков, Сейфулла Телбараев, Нурмухан Жантурин, Ыдырыстой байыптардын бир тутканы өз алдына. Тіпті олар мен серіктес болып та үлгерді. Сахна сайысында, өнер жарысында солар мен иықтасуды құп көрді. Қойылымнан қойылымға, рөлден рөлге өзі түсті. Шығармашылық мүмкіндіктерін жіті таразылап, орындаушылық намысын жани түсті. Қабілет қарымын қайрай берді. 40 жылдан астам сахналық ғұмырында ізденісінен жаңылмаған әртістердің бірі де осы Жұмабай Медетбаев. Сан мінезді, алуан әрекетті кейіпкерлердің талайы мен сахнада ұшырасты. Құбылмалы, қырқысы күрделі көптеген қаһармандардың тереңде тұңғиық жан дүниелері мен сағын сағауышты. Оларға жағымды жағымсыз деп ен тағып, алалап құлаламады. Ақ қара деп бөлмеді. Олардың әрекет ауанына баса назар аударды. Олардың сөз саптауларынан, емеуріндерінен мінез ғылық іздеп тауып, сол болмыстарға тән бояу бедерлер қарастырды. Көп қырлы кейіпкерлердің мығым немесе осал тұстарын шап беріп ұстауда асқан шеберлік белгілерін танытты. Адам тану ілімі өте-мөте күрделі екен. Ізденуді, ілгерлеуді, іркілмеуді ол өзіне өмірлік мұрат санады. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты профессор Әшірбек Сығай. Әріптес туралы сөз сахнада КСРО мемлекеттік сыйлығының лауреаты КСРО халық әртісі Асанәлі Әшімов. Саламу алейкум, қымбатты көрермен қауым, өнер сүйгіш қауым. Бүгін мені Жұмабай досымның әріптес, құрлас, осы театрға бір жылы келген замандасым, осы сахнада талай партнері ойнаған аса шебер халқымыздың сүйік толы Жұмабайға бүгін 70 жыл деп тойлап жатырмыз. Өз ортамызда болғанда әрине басқаша болар еді. Өмірден озғаннан кейін тарихқа айналады. Тарихқа айналғаннан кейін оның жасаған еңбегі жарыққа шығады. Жұртқа аңсап көрінетін үлкен материалға айналады. Жаңа көріп жатсыздар кішкентай үзінділер, бұлар шейін жарты шағы ғана. Жұмабай ер көңілді үлкен азамат еді. Осы Қарақалпақ Қазақстан елінің бір-біріне бір елшісі сияқты. Сол елге барғанда Жұмабайды бетке ұстайтын едік. Ортамызда домбырасы менен Қарақалпақ әні, түрікмен әні, қазақ әндерін бірдей салатын осы Жұмабай. Қай топта отырмай, Жұмабайға бірінші сөз осы ән жөнінде. Өзі дауысы былай жайда қырылдап шыққанмен ән айтқан кезде шырқап кететін кездері көп болады. Қалжыңды көтеретін юморы бар, нағыз әртісті көтеруге жаралған азамат деп есептеймін Жұмабайды. Жұмабай менің кинода аздап болса да бірге жүргеніміз бар. Осы Хивада 70-ші жылдары атаманың ақырын түсіп жатырмыз. Шәкен режиссер Айманов сол Жұмабайын Ташкентте оқыған, сол өзінің оқыған жолдастары келіп, қайта-қайта сол шақырып, қай уақытта боссыздар деп
Sonra bir günü Şakir'e cahitlay eğitim, cahitlay ulusarsız. Cuma ve yakımız. Sonra örgü ilişkini tayıptırdık. Siyon Kucur Batman. Barbadan keyin, yoldaşlar kezgesin. Bir gün, yok gün, üç gün de yıkıdır kaldık. Biz de kaydı etkenimizi bilmeyiz de. Korkan et, bir gün bir gün bitti mi kaydı ettiler de. Üç gün önce kere oturmada Şakir'in ülkün sabırlı adam koy. Yani bana ömründe katlıza bir şey etken adamımız aytsa da biri var kılaydı. Bir yazaydın obrazımın münezlemesinin karakterini sol biri o aytıp duran kezde men düşünürdüm ben. Sol gelip Cumabay'a en kartlı ırsanı koyacağım biz ekibimizin. Üç gün siyon olmayı almadı. Aydan adı yatkan üç günlük siyon olmalı deken olaydı. Kazir bitirmen ayıklarında bir cilcilma soktuladın cümüş polisler diye boyunca. Son Şakir solu oturup aynı cuma boy haydık bitmeyizdim ben. Haydan bir ömrü öldürüp bitse ne diyeyim? Buna cuma boyunun kallesi. Buna o zamanın kallesi diyeyim biz mesela. Dedim canım. Bu en katıza bir şey diyorsa olsun. Biz de o cahaya gitmen sayın adam katlı yalan oluyor. Onun da katlara kaydım, o zaman etsek şimdi cevildi olur etti. Bunu dostuna yazım at. Şu babaydım, Karakalpak'ta da, Özbekistan'da da dostlar köp. Peri'de yekü, Peri'de de Karakalpakistan'da ülken gazette, ülken kızmetkere, bas redaktör olup istedikten. Bu da Öner Kavamı'nda kabarı var. Onların köbüsü Öner'de Cahat Sürgün filminin üzüntüleri sol ballarının hareketi. Bununki ardında var onlar diye olması. Ballarının beri tertipte. Olsun diye. Semiyasına cahili adam koy. Öz bir semiyanı, bir memleket koy. Bir semiyanı bastıramayan adam memleket bastıralmaydı. Ondan semiyasını dürüst ustağan, ballarını tertip ustağan azamatımız Cumabay. Bugün elbirliği cepsike gelip atır. Cumabay turalı aytatın köp. Birge oturduk. Green Comut'ta. Birge o sahnada dalay tek döktüm. Osa arka siyor. Kalcımını götürettim. Kedeskende kalcımının köpül götürettim. Tamaşa park diyorum Cumabay etti. Yani yatkan yeri cahide toprağa korkum olsun. Cumabay siyahta ak köpül adamlarının peştim töründe oturmanda ben kalbi sene. Sonunda en dost tarih kaynatman. Ögü dost bir kitap cüzen çağır. Son az da büzündülür. Verip tüsürüp sütülür. Sonunda en de bu azamatlar adır sıkasında cürür. Ana bayanı var. Ana esli olan, mata, siyahlar. Olsa tiyatrdan gelip, getip kalıp. Nurmukhan. Olsun böyle tiyatrda cüce hükmetken adamlar. Gelecekten ballardan kütüyoruz. Sonlarına yerlikte de baytamız. Kavuz tiyatrın tuğu kulakla de baytamız. Anam kaleki salgan, selam salgan, önördün. Fundamentin çıkanlar, şahran, kulaklandır deyimiz. Haytuğunu aytamız. Darbaray. Daha da göre veremiz. O zaman Albaray gelip barat. Toprağın torba olsun. Cumabay olsun.
Şarkıdan kırışık şarayına dayım, şarayına dayım. Dünya şürkün, ütür mürkün ayım. Şarkıdan kaydasın oyun gülgün. Sonunda özün tanıtma
көрсетіп сол Шуақ образында сонда жас көрді. Сосын дағы бір енді өзің бір ерекше қасиет олына адам керісілді. Өмірдегі өзің адам керісілді. Ол үлкен қасиет. Мынау кейбір актерлерге деп қой. Мынау мастер сосы жақсы кім, бірақ мынау адам керісілдің кенесен күйіп өлтіріп жүрсе деп. Ондай қасиет жоқ жоғайда. Жоғайдың таланттан бір өзінің үлкен адамгершілік қасиеті бар. Сол үшін оны мынау біздің актерлар, біздің осы театрға келгенде ол мынау қарағанды театрынан келді ғой. Сол кездерде осы біздің Әуезов театрынан келуің өте қиын. Өйткені өзінің традициясы бар, өзінің мектебі бар, өзінің мынау қарым қатынастары өзгеше. Соның ішіне кіру үшін жобай бір 10 шақты жыл сол театрда жұмыс істеп, соның тілін тауып актерлармен бір үлкен адам өзің адам берісімен үлкен мынау театрдағы үлкен үлкен абыройға атақ алды. Сондықтан оның мынау мен айтар едім мектебі ол мынау Шәкен Айманов, Сергей Қожамқұлов, Сәбирам Айханова, Қабан Бадыров, Камал Кәрімесов солармен бірге өскен. Солардан үлкен тәрбие алды, үлкен мектеп алды. Жұмабай, менің өте жақсы көретін, өте қадір тұтатын інім. Жақсы, өте ұнатып, өте қадірлеп, іштей өзім әмсе қадір тұтып жүретін әріптесім. Қазақ халқының басынан өтпеген сонау елді абай-дабай ары бері әлекке салған заманда арғы Жұмабайдың ата тегі Қарағандыққа ауысқан. Қазіргідей егеменді қалған заманда емес, социалистік системаның бар кезінде елім деп, жұртым деп, туған жерім деп Қарағандықтан дұрыс тұпыра қандастарымыз келген. Соның ішінде келген осы Жұмабайдың үйі іші. Ал енді осы өзінің тұлғасының сондай жұмсақтығына, мейірбандығына қарамастан өзінің табиғатына қарсы келетін, ащы сөйлейтін, сондай нашар адам баласына қастық істейтін имансыз адамдарды да тұлғасында керемет ойнайды. Мысалы айтайық анау Қалтайым Құмашевтың пьесасындағы КГБ-ның офицері Сәкен Сейфуллинді қорлайтын, қиянаттайтын, қиямет сондай ұнамсыз адамды қашап жасады. Сол қалпымен. Сосын Жұмабайдың тағы бір жақсы қасиеті біздің жолдастарымыз қыздарды өте әдемі бағалайды, үлкен апаларын жақсы сыйлайды, қыз балаларды өте ізеттілікпенен. Есіктен таратып жұмысқа омбырды кіріп келгеннен өзі әрқайсымыздың көзімізде, бетімізде, жүзімізде тұрады. Қалай келгеніміз, қалай тұрғанымыз. Осынша жыл бірге жасасып келе жатып, мен Жұмабайдың азаматтығына, өзінің ұстауын, өзінің тұлғалығына өте тәттім. Сахнада Зәуле Көпжасарова.
инспектор сияқты еді біздің театрда. Сәл біреу шатасып кететін болса, тасталған болатын. Сонан соң ол енді осы бір ретлерде әртістердің демалып отыратын жері бар, сол жерге келдік те ассалаумалейкем деді. Әртістер жауап берген жоқ. Ары қарап, бері қарап тұрды да уағалейкум ассалам деп өзі жауап берген жаңағы жерде. Сол сияқты амандасу, ізеттілік деген, сонысын тілімізді таза сөйлеу, но жастарды сәл қате сөйлетін болса, айналайын деп шақырып алып, үлкен еңбек етуші еді.
Енді Қымбысқаны да білесіздер, ол қазаққа кеңінен тарады. Бір хабарда жүріп жатқан кезде мына Теңгетайда ойнап тұрған Нөгетайға біреу жөнінде айтып келді. Ой, тұрмаң! Деді де тоқтап қалды. Ой, не болып қалды? Мен шөңгіп ойын. Ой, не болып қалды? Ой, анау аржағын сөзді ұмытып қалдың ғой. Ой, түскір деген сөз есіңізге түспей тұр ма деймін ғой. Ой, ой, құдай атқан екен ау, түскірген ғой. Екеуін қосып қайтадан айтыңыз деймін ғой. Түбім түскір деп жаңағы монологын бастап кетті. Сонда бар, мінекей мына Нөкетай, енді сол бұл Қымызханадан қалғанымыз осы екеуміз ақ. Тағы бір екеу бар. Құдайға шүкір, әйтеуір тіршілік етіп жатырмыз. Маңдайына жазған сол шығар жұмекең дүниеден өтіп кетті. Оның жақсы досы өкіреш еді. Рахмет бай, екеуінің қалжыңы қатты болатын, жарасатындар бір-бірменен. Анау Рахмет бай аңқау болатын. Соның аңқаулығын пайдаланып, Жұмабай айтады, әй, өкіл сен шыққанда мына телефоннан бір қызың дауысы сені сұрады, білмеймін, тағы да соған деді ме, дедім, демеді ме, оны байқамай қалдым дейді. Қалай, тағы да соған деген жоқ па дейді? Жоқ, ол жағын айтыңдар ма, анықтап олмады деп. Сон мына біздің әртістеріміз өте шебер, қыздардың дауысын салып алып, жаңағы Рахмет байдың аңқаулығын пайдаланып шақырады бір жерлерге. Оған ана құдайдай сенеді. Сонсы Жұмабай келеді де, әй, сен тұра тұр, аңқаным білмей далақтай бересің бе, кішкентай бала емессің, үлкен қазақтың үлкен азаматысың десе. Жұмабай дұрыс екен ғой дейді де, бір арасында секунд болмасын, жаңа соғамды біле соқпай отыр ғой деп. Оны ана жақтағы жігіттер біліп отыр, қайтадан соғады. Ойбай өке, біз сізді білеміз, Алматыда біз фабрика, кілем шығаратын фабрикада қызмет жасағанбыз. Сіз өте қазаққа кеңінен тарағансыз, сізге ғашықпыз. Ал енді қасыңызда ақсақалымыз болатын болса, түбің түскірге бізден сәлем айтыңыз деп жаңағы нелер ғой. Сонда кім өкіреш шыдай алмастан үйден атып шығып кетеді. Ана шақырған жеріне барады, тұрады, ешкім жоқ, ары қарайды, бері қарайды. Сонан соң қайтадан келеді. Қайтадан келеді де Рахмет бай Жұмабайға айтады, Жұмекем жаңағы айтылын айтты, бірақ шақырған жеріне барып ешкім жоқ деп. Өйткені біздің әртіс балалар бәрін оны көріп отыр терезеден, оны қай жерге барады. Тағы да телефон соғады, көрдік, келдік, қасыңызға келуге ұялдық, сізден үлкен азаматсыз ғой. Сондықтан кешіріңіз. Сонда өкіріш айтады ғой. Ой, айдын-айдындар, енді ол жерге мен жете алмай қалдым, сен арырақ талдың көлеңкесіне тұрыңдар, сол жерге барайын деп сөйлейді. Жұмабай қарап тұрады, шексіз артып келетін тұр. Енді мына Нөкетай берік ауыз сөз айтса, Жұмабайдың театрда орны ерекше еді. Жаңа Асекең де айтты. Мен мына айта кетейін, дүрбітті ойнаған ол батталды ойнайды. Майра қойылымда. Мен оған бір дұрба ақша беремді айтам, Майраны аяқ қолын байлап, матап, осы тойға алып келгенім бар. Бірақ ол оны жасай алмайды. Келген соң жаңағы жағасынан алып кішкене менің матайтын жерім бар осындай. Сен айтқан тапсырманы орындамадың, опақсыз деп. Сонда менің қолым сияқты қаттылау болып кетті. Спектакльден кезім маған айтады, Жұмабай өкпелі болды саған. Қабағы түсін көп, мазасы жоқ деп. Соң жүріп бардым. Ой, Жұмабай не болып қалды деп. Ой, Сәкен саған не істедім деді. Жоқ, шерсі. Жоқ, сені бұрын соңғы шайдескен жоқ едім. Сен жерде мына батталды қылғындырғанда мен өлтіріп пе жаным? Айттым, ойбай Жұмабай, ол мен онша қатты не алған жоқ едім ғой. Мен айтамын, мен ана мен жандықты ойлағанда асанады қодарды ойнайды, әкесін танып үстінде отыр болатын, сонда дөңдемейтін деймін ғой. Сонда мен де Асекең айтам ғой, әй, не болды сонша мүтті көрмегенде, осы не өшін көрмей мен де ала алмай жүрген десем. Әй, саған қайта мен жақсылық жасап, жұмсақтап жасаймын, ана Әнуардың үстіне отырып алып тебетін тұғынмын дейді. Сөйтсе айтады, дегенмен байқау керек қой, техника деген болады, үйрену керек қой деген сөздерді айтып жүруші еді. Енді айта берсе сөз көп. Қарақалпаққа барғанымызда жора жолдастары алдымыздан шығып, небір мықты
patırıp sayızı istedim. Sonunda yoldaşları var. Soğan barmay, özünün, özümün bir oğukhan ekskavatorşık bir yoldaşı var. Sonu yiyinde jatı bulalım. Analar jalınıp şağırıp, sonunda mağan aydır. Ey, bunların tırmızı jahsı. Bunlar jazganda şinesi yok, özümün oğusas. Sonuqtan öpkülüp kalmasın de, yiyine çıkmayın de. Ege diderin asıqanda, keremet jağı dosmen. Bu yüzden onun özü bir adami kasiyete, joğarı, jazı azamatı. Ne bu iş? Yani jana ben sağan aydım, sen alınmen sönü söyle. Bu yine battı, bolmay kalmayıp degende, jok. Sen el azamatsın, sen alınmen söyle, sınmen sonundan soğam degende. Ne bu iş? Sözüne yiyin. Sizlerinde yer azamattı, sen sülaydın adamlarınız. Şunda da mınav, Jumabay'dan 70 yıllık toyu boladı degende, birge jürgende men özüm sezindim. Talay närseler oyğa geldi. Jumabay bizden bir jıl keyin geldi. Jaş jigit soğaqtay ädemi. Sonday bir keremet jigit bolup gördü. Ol kezden där bir jigitke qaraymız qoy közimizbe. Sondan anau neden mınandai jerde orkestrde biz qara gözdöp qor aytatımız. Сендер главный рольдерді, басты рольдерді ойнап жүретінді түсіндер. Сосын бір жігіт келе қалды қасымызға. Сосын арапшады мені түртіп қалды. Түртіп қалды ана жігіт әкетімді. Ай екен, соғандай келемет деп сүйттім. Қарадым, е, солай екен, солай екен деп. Енді екеміздің де жолдасымыз бар. Бірақ дегенмен енді келген жақсы әртістерді әдемі жігіттерге қараймыз ғой өзіміз. Мына көз қорқы солай. Бір бола жібермедім, мына қарайды. Жұмабай деген өте адал, мана бәрі айтып кетті. Өте бір қарапайым оның істеген спектакльде де ойнаған рольдерінің бәрі қарапайым. Мына көрерменге түсінікті сондай бір ер азамат еді. Әзіл жарасқан, әзіл ойын жарасқан. Осы сәбит асаналы барлығы қалжыңдап отырады. Мен де өзім қалжыңдаспын, әйел болсам да, қыз болсам да. Ол кезде қызбын ғой енді. Сонда өкіреш, сәбит кім жәнеге? Ес болған. Ес болған емес. Медет байып. Міне, соның бәрінің ортасына түсіп қалдым дейді мен. Жұмақаның, мен жұмаға дейдім. Ортасына түсіп қалғанда неше түрін айтады ғой сәбиттің қалжыңы енді бір керемет қалжың. Бір боқтау қалжың емес, ешқандай емес. Кейде балалар содан үлгі алатын қалжыңды сөйлейді. Соның кейін тұрады да айтады, аяна нүкетай сенің көз алмай тұр ғой. Оған неге қарамайсың, жас қыздардың керегіне дейді. Ой, сенде деп маған бір қарайды дағы, ой, сәбит сөйлей береді екен ғой деп бір жұрт бүйтетіні бар өзінің, бір жұрт бүйтетті қайтып біледі. Сондай бір керемет таза азамат еді ғой айналайын. Қымызханада ойнаймыз бір күні неге бара қалдық Шымкентке, жетісайға бара қалдық, жетісай ауданына. Олар керемет өнерді жақсы көретін адамдар. Сол кезде 64-63 жылдары енді өнер десе өзіңді ретін қалдық қой. Керемет жақсы. Біз келе қалдық, ойбай, Шоңғыбай келді, Өкіреш келді, түбін түскір келді, теңгетей келді. Біз рахаттанып осы керемет етіп қарсылады. Сонда кейде ойбай, құдай ай деп сүйтіп қаламыз. Мына өнердің құдіреті ғой сол. Бір күні Раушан екеміз, Әуезбаева, марқұм болды. Сол айтығай мына жерде жап-жақсы жылтылдақтар көп бар болады. Біз базарға барайықшы дедік. Сөйтсек, базарға келсек, Өкіреш, үлкен дәу-дәу еркектер, 4-5 еркек. Өкіреш пен Жұмабайды ортасына алып алған. Сосын, ойбай мына біз көрді, әй, мүмкіндігі берген, теңгетай берген деді, Раушан бергендер деді. Ойпырмай мынау Өкірешке киім таба алмаймыз. Бір киім сыйлайын деп едім. Костюм сыйлайық деп едік Өкірешке мына Жұмақаңа. Мына Жұмақаңа бәрі сай етті, мына Өкірешке түк жоқ деп сөйтеді. Мен айтамын, оларға не көрінбейсіңдер? Мен жерге келіп костюм алып бер дегендеріңмен ой, өзі ғой қоймай бұлардың деп сөйтетін. Өте сенгіш, өте адал. Айналайын бір жылдары
Üsküyleri yıkak bilme. On şakta adam turadı. Sonunda mağam bir kez bir şatkan da aytı. Önü köp, men üyüm sonday sonday. Ne isteydim de? Eki bölümünü böl almayın isteydim de. Dip, nenen akıl sürap jürmende onun arzak bir jağım. Şimdi de tanımayın, şıkayda da bilmeyin. Sonun köyün, ol sütüp jürse. Sosun emde bir şirke bağımaysın. Ol ne kılam dip sütü. Öte bir adaladan edi. Joğarı jaktın esigin tıkıldatıp körgün jok. Joğarı jak emes au. Mına özümüzdün direktörlerimizdün mazasın ketirgen emes. Sonda ya dal jigit bolatın. Kudayga tauba onun üstüne balaları hazır nesipte. Keremet jaksı turadı. Eki bölüm emes her kaysının özünün oşağı var. Her kaysı sol Jumabay'dın adaldığı men, özünün adaldığı men öte şahsı. Anau kelinçilige keremet koy. Mınau köpsey bittin be? Şahasında bir minandai kiri jok katır teride kelinçilige. Katır jibered, sabitered. Sen özün bu katır berisin, kaysında karesin de jide. Ay o sabit, sen aksan. Ay jastarga karama, odandarmalar jür koy mınalar. Soğan kara deydi. Енді сағындық, шынайы сағындық. Бірге жүрген әріптесім. Осыларды жаңа Сәкен айтып жатыр ғой, құмысқанадан қалған екеуміз деп шынында. Қазір қартайғанда бір-біріміздің амандығын тілейміз. Сондықтан аман болыңыздар. Жұмабайдың арты жақсы болсын. Балаларына жақсылық тілеймін. Ал келіншегі отыр балаларының әйтеуір арқасында Құдайға тауба сыйлы болып. Сондықтан рахмет сіздерге, аман болыңыздар. Дендеріңіз сау болсын балаларым. Жұмабайдың жатқан жері. Жұмабайдың келіншегі ғой, Пәкен. Осы Шымкентте бір қымыз. Ағамызды сөзі жақсы келеді, бірақ ұзақтық болмайды ма, болады ғой. Міне ол біздің айтып отырғаным. Өз Өзбекстаннан Қарақалпақтан келген ғой. Көкшайды сағынатын болу керек. Бұл сәбірімнің жақтында не білесің, ұзбаған жерде көкшай, көкшай дей бересің. Бұл жақтық Қызылордада көкшайды жазда ішеді. Көкшай керек дейді. Сонда сәбірім айтады, әтей ішті қалмасаң дей байша. Жоқ, қадиша жақында, сәбір апай, мен оны айтайын деп отырмын. Қазір мына жерде сәбір апай. Мен мол әуез театрының партнерімін, бармаса мен сенің әкеңді таныдым. Нәрседе мен қазында бар тұрмын. Бір рет осы сахнада енді жүреміз деп отырғанда қадиша апам бөлмесін атып шықты. Кім мен шақырған? Үндемей отырмыз. Кім мен шақырған деп? Сол күні мен айттым қадиша апам, сізді ешкім шақырған жоқ, бір сияқты жындырай деп. Көпке бармай. Дедім ғой, жұрттымады, атып шыққанбыз. Сауалла, жазғанның жағдайы жақсы емес екен деп жүрді. Сонда Жұмабай сәбір. Енді сәбірді ұрсай білмей, келеді деген тема сөз айтпа. Бәрімізді жақсы өмір сүреміз деп сүйдеді. Ата енді сол қадиша апа көрдіңіз. Әрімнің өміріне былай бой жүріп қарасақ, ғажап, керемет, таза адамдар, азаматтар, балалары, немересі ма, шөбересі, Италияда болып, дүниежүзілік конкурста менің немеремен бірге барып, гран-при алмайды анасы. Біз соған қатты қуандық, бұл ұнайды деп жүр. Шынында да жүрекеңнің айтқаны дұрыс келді. Зор қуаныш. Ал жақсылыққа кездесейік. Өзі туысқанның арасында өзі атам содан кейін мен әнші. Басқа туысқандар жоқ еді. Сонда енді атамның енді жатқан жері жайлы болсын. Сол кісінің енді жақсы көретін ең бірінші осы Ғарекеңе барғанда Нұржамал әнді айтып едім, сол кісі сол Нұржамал әнді жақсы көретін деді. Сол әнді айтып берейін. Ғарекең
Ağaçtan men şıkan ya deyip atılatın istediklerinden. Men Şıngıs Aytmatov'tan ana spektaklinde Maysalbek'tin rolünü oynağanımda et bağırım ezdir soğusta jürgündeyi sezinetimdim. Sebebi sol soğustan zardabın biz tattık koy. Biz sol soğus kezinde mektepten kelsek boldı ауылдағы şal kemperler, әскерден келген үш бұрышты хаттарды оқып беріш деп жалынатын. Біз де қайбір жарды оқушы едік, ежіктен оқып шығамыз. Өзі жазық па, қашан келеді екен деген сұрақтарға тіреген жақында келеді деп құтылатынбыз. Күз қыс айларында көбіміздің мектепке киіп баратын киіміміз де болмайтын. Менің есімде қалғаны, 2-3 класқа мектепке көп уақыттан бармай қалған 14-15 жастағы қыздарды апарып оқытатын. Дәуде қыздар біздермен мектепке баруға арсынатын. Ол қыздардың мектепке бармағаны мен үшін жақсы болды. Менің апам солардың туфлиін сұрап, маған кигізіп, мектепке жіберетін. Ол кезде қандай киім киіп жүргенінде ешкімнің шаруасы болмайтын. Бір қызығы, мектептен қайтқанда қазан боп, немесе бақсы боп ойнаймыз. 5-6 баланы отырғызып қойып, Сүбхан Алла, Сүбхан Алла дегізіп бәрін айғайлатып қойып, бақсы болып жындарымызды шығарып, Алла, Алла деп науқастың үстіне жынданғандай төнеміз. Содан қара терге түсіп, көзіміз қанталап, тіліміз салақтап, сылқ етіп құлап түсеміз. Бір кезде ел жұрт су ішкізіп, шай беріп тұрғызып алады. Мұны театр тілімен айтқанда перевоплощение дейді. Не керек, әйтеуір науқаста есін жиған болады. Бұндай ойын болашақ актер болатын жастарға таптырмайтын ойын деп білем. Сол бақсылардың істеп жүрген кәсібі қазір ойлап қарасаң бір театр көрінісі тәрізді. Жұмабай ағамыз өзінің туған топырағы, өскен ортасы туралы жаза бастаған естеліктерін өкінішке орай аяқтай алмай кетті. Жұмабай ағамыздың балалық шағы жігіттік дәуірін өткен Қарақалпақ халқының халық әні өзім Қар Шайдаман орындайтын Рахман Оспанов. Ағамызға еліктеп айтып жүріп үйреніп жүргендеріңіз бар, сонау аталарыңыз бар. Oh,
Sonunda bir kaza
Енді ол ер адамға жатпайтын бір түрлі бір қыз мінезді деп айтуға да бола ма? Солай болып көрінді маған. Әрине менің көптеген әндерімді ұнатпауым мүмкін. Бірақ осы жаңағы айтылып кеткен «Сағындым сені» әнін өте жақсы көрушеді. Сондықтан әдейі айтып отырмын. Енді жұмекен жатқан жер жайлы болсын. Бала шағалары аман есен болсын дей отырып, осында достар отыр. Асыл достар деген бір әнінді айтып берейін сөзі Кәкімбек Салықов. Thank you.
Thank you.
ağamızdan teatrda ғана емес, қазақ киносында да, теледидарда да жасаған бейнелері, қазақ өнерінің алтын қорынан ой болатын көркем дүниелер. Ол кісі сазгерлікті, жыраулықты, әншілікті, көркем сөз оқуды қатар алып жүрген дарынды тұлға болатын. Ағамыз туралы ақын жанды актер атты естелік кітапты құрастырушы ағамыздың жары Перида Абдраман қызын сахнаға шақырамыз. Жүмекенің жаңағы айтқан өлімнен кейін, қызмедайымнан кейін кішкене өзімді көңіл көтеріп қалдым. Енді мына кітап туралы айтатын болсақ, біз енді жүмекен қайтыс болғанда өнеге кеткелі дегендей бақиға кеткелі бері 3,5 жыл болды. Әлі сол қайғының ызғары кете қойған жоқ. Дегенменен сол мына жасымызда біразға келді ғой енді сол. Жүмекенің қатар құрылары да осы міне 70-нің ашық бер жағында. Сондықтан сол адамдардың бір пікірлерін алып қалайық. Сол кісілердің өзі жүмекен туралы ойларын кішкене сол кітапқа түсіріп қалайын деген менде бір арман болды. Сол үшін сол газет журналдарда шыққан мақалаларды жинап, міне жаңағы Әзербайжаннан бетіптің 98-ші жылы айтқан пікірін бүгін беріп отырмыз. Сосын Бекен апа кетіп қалды. Бекен апаның пікірі де міне 98-ші жылы жазып алып едік. Бұның бәріне біз өзімізге өзіміз рахмет айтып отырмыз бүгін. Сол адамдардың пікірлерін жинап, көп адамдардың мына кітапқа кіргізіп отырмыз сол. Енді шынында да ертең олардың көзі болмаған кезде Жұмабай туралы жастар қаншалықты айтатынын кім білсін енді. Әсіресе міне бүгін кітапты сол Жұмекен туралы, жалпы осы театр туралы жазылған біраз мақалаларды, біраз кітаптарды ақтарып отырсам, міне мен шынын айтайын. Осы мына Әшірбек Сығай деген керемет кісі, ол кісі керемет бір сондай сыншы, керемет театр зерттеуші. Оны мен ойлайтынмын. Сосын Құндақбаев деген сыншы кісі не бар, адам, ғалым адам өзі. Өзі сол театр туралы көп пікір айтып жүр. Былай енді өзім жаңағы кішкене оқуға, неге кітап оқуға, сосын жаңағы жазу, сызуға дегендей, өнерге дегенде телевидениемді арзақ бер жағы сол ғой енді. Әдебиетке деген сондай бір қызығушылығым болғандықтан ылғи да жаңағы оқып зерттеп жүретін, сөйтіп жүріп ойлаймын, осындай керемет адамдар, осындай мына Жүмекен олардың бір көзіне ілінбеді ме екен дегеніміз ғой. Бұл кісі де сол тіпті Шуақ рөлдері туралы, Әлібек туралы, содан кейін өзі кішкене жайылып, шынында да Жұмабай туралы бұл адамдардың бәрі көбісінің пікірлері жақсы екен ғой деген ой келді де. Енді өзім қайғырып қиналып жүрсем де сол материалдарды жинай бастадым да тез осы 70 жылдыққа шығарайын. Енді оның ішінде осындай керемет адамдардың мақалалары бар, пікірлері бар. Сосын менің өзімнің ұстазым, мына қазірдің профессоры, үлкен жазушы жақында ғана өзінің 4 томдық Таңшолпан атты кітаптарының тұсаукесері болды. Міне ол кісі сол кітапта ең көлемді мақала жазған сол кісі. Бәріне рахметімді айтқым келеді, бәріне де сондай ризашылығымды білдіргім келеді. Баяғыда Жүмекеннің барлық торғау тойларында тіпті жерге деп отыратын зал деген толып кететін, енді бүгін қар жауғандықтан болды ма, немесе кім білсін күн суытыңқырап кетті ме, немесе жаңағы ойларыстаннан тірі шыққан дегенде енді Жүмекенді ұмыта бастады ма деп ұмытпа. Сол ұмыттырмау үшін талпындымын мен шынында да бүгінгі кештің осы өтуін өте асыға күшіп кеттім. Тағы да солай өтсін деген ниетпен талпындым осының бәріне. Енді ағайын туғандар болса, аз болсын, көп болсын, бүгін осы біздің мына театрдың залын енді сонша толмаса да осылай өздерінің уақыттарымды бөліп келіп отырғандарыңа көп рахмет айтамын. Сол келешекте де
Жумбекем эсинде жүрсүн деп өз китептерде айтып, колум жеткен жерге таратып атамын. Ону энди бул эки сом эмес, Жумбекем мен алып отурган китептин келечекте ону үлкөйтүп кирип жазамыз ба дейбиз, фотоалбомдорду чыгарабыз ба дейбиз. Фильмдеринен де жана осында берип аткан үзүндүлөрдөн 40 мүнөттүк фильм жасалып болгон эсеби ону да экрандардан беретин чыгарабыз. Деген армандарымыз бар. Жалпы артында бала шагал өзү де сол айтатын көп дүшүндө кызгадым. Бул китапта эстелик болгондуктан бүгүн эске алып отургандыктан онун айыбы болмас. Алай отурып айтатын ол ар адамдын өзүнүн кейин элдин эсинде болотуна элдердин эсине салып жүрүү үчүн талпынатын артында адам болуу керек деп айта беретин. Эмнеге сөйтип айта берет? Сен карам, сен кетесиңби, биз кетебиз бе? Мүмкүн мен кетип калармын, неге мындай да айта бересиң деп отуратын мына ылайда бош апасыбызды аңгеме кылганда. Онун баары солай экен шынында да. Мине болгон китап чыгып эт ишине мине осундай кадимги жакшы өнөрлүк билимдүү адамдардын сөздөрүн окуп эстериңизге салып атып. Алыс жакындан келген агайындар сиздерге баарыңызга рахмет. Элде жаңагыдай көбүрөөк чыгарып атсам ар сиздерди жыйнаймын ой деп. Yeah.
Sağlama